Ой, че там не болып жатыр екен? Ё-моё, азан болып қапты уже. Короче, не істесем болады енді? Осы үйді жаңартайыншы мен. Менде ағаш бар ма екен? Менде ағаш жоқ екен, дұрыс. Короче, орманға барып ағаш сындырып қайту керек екен. Орманға барып ағаш сындырып қайту керек. Короче, мен топорымды, анауымды киіп алып алайын. Короче, короче, амандасып кетейін ба, видео түсіріп жатырмын. Хей, бәріңе сәлем, достар, сіздермен Дәулет, қалайсыңдар? Короче, достар, мен, короче, үйіме ремонт жасайын деп жатырмын. Короче, үйіме ремонт жасайын деп жатырмын. Короче, соған ағаш керек. Короче, төбелерін жауып, екінші этаж жасап, короче, үйімді зың қылып жасап қоймасам, достар. Короче, сіздер осы арнаға жазылып, лайк басып отырыңыздар, достар. Короче, ендеше мен видеомды бастаймын, короче, достар. Кеттік. Короче, достар, бірінші не істейміз? Короче, бәрін затты алып алдық. Короче, бізге көк керек, қазір көп бұзуымыз керек, короче. Короче, 9-дан, короче, ет алып алсақ, қазір жолда қарнымыз ашып қалу әбден мүмкін. Короче, достар, мен тау бұзуға кетіп бара жатырмын. Короче, не жедел біреу жүр ма? Жатам, жедел не болды? Сен тал бұзуға кетіп бара жатқан жоқсың ба? Иә, мен тал бұзуға кетіп бара жатырмын. Е, сен онда бармай ақ қой, соған айтарым осы. Давай. Неғып бармаймын, өзім білемін. Короче, біз бара береміз, жительдер өтірік айта береді. Короче, қаяқта тау бар? Короче, мына жақта бір тау көріп тұрмын, короче, соны бұзып келейік. Короче, үйге, в общем, дыңский, короче, дың қылып тұрып ремонт жасамасамыз. Біз. Хей, хей, хей. Короче, достар, қарап отырмай ана жазылып, лайк басып отырайық. Короче, орманда көріп тұрмын, короче, сол жаққа барып қайтайық. Топорымызды алайық. Мына қара тау керек емес, қара тау көрсетті, қара тау керек емес. Мына тауда ағаштар көп екен. Тағымызды добивать етіп бұзып тастайықшы. Короче, ана жазылмағандарымыз жазылып отырайық, достар. Короче, мен осы арнамды, короче, 10 подписчик жеткізсейші, 10 подписчикке жеткізсейші, короче. 10 подписчикке жеткізу керек, короче, достар. И, короче, там бізге тағы да тал керек, жиырма төрт тал бола ма? Короче, от алып кете салайықшы, тамыз, достар. От алып кете салайықшы. Блин, достар. Соны бұзайық та ауылға кетейік, короче, достар. Ой, шаршап кеттім ғой, короче. 31-ін бұзып алдым, короче. Ё-моё, достар, мен қарным ужас ашыпты, ужас. Короче, мына жеп алайық. Короче, короче, ауылға қарай барайық енді, достар. Короче, қарнымды до конца тойдырып алдым, короче. Осы біздің жительдер басқаша бармай. Ужас, ужас. Ё-моё, достар, менің үйім, достар, кім? Үйім менің. Осындай арамы жительдер істеді осыны. Ема, достар, мына үйдің біз қиналып, осы топормен үйді ремонт жасаймын деп қиналып осыған не қылып жүрсем, блин, қортық, сен де істейсің осыны, ше, мыртық болып алып ше, щак. Қайсы житель мынаны істеген, а? Е, сен ба, е, менің үйім бұзып кеткен, е? Жоқ, конечно, мен емес та, е. Қуасың ба? Е, сен шығасың ба, үйім алдында сен тұрсың ғой енді. А че, тұрсам бұза берем ба не? Мен бұзған жоқпын деп тұрмын ғой, қуасың ба сен, Нұрдәулет? Е, мен сен, мен жыныма тиме, айт шыныңды. Мен емес, не, мен емес. Мә, е, мен өтірік алдап тұрған қарасай. Сен істедің бе? Жоқ, мен істеген жоқпын. Мә. Короче, істемедім деген адамдардың бәрін кім, бәрін өлтіремін. Мә, мә, істесең де істемесең де өле қал. Достар, кім? Жыныма жаман тиді, достар. Ашуланба, Нұрдәулет, ашуланба. Сен ба менің үйімді бұзып қиратып кеткен жан? Мә, өле қал, сорлы, көті боқ. Көтіне қарамай бұзады менің үйімді. Е, енді не істеді мынаны менің үйімді? Короче, ужас мынау, достар. Короче, болмайды мынау. В общем, короче, достар, мен осы жерден видеомды аяқтаймын, а то менде болмай кетті мына. Короче, жительдер менің үйімді бұзып, қиратып, быт-шытын шығарып кетті. Короче, бүгін үйіме ремонт жасай алмайтын болдым. Короче, ендігі видеода ремонт жасаймын. Ендігі видеода кездескенше, сіздермен болған мен, Нұрдәулет. В общем, давай, арна жазылып, лайк басып кетейік. В общем, давай, пока, пока, чё.